Байыл өңірге қарасыса аудандар қытымыр қысқа қажетті көмірмен толы қамтамасыз етілмек. Тіпті меже 100% көрсеткішті көрсетіп отыр. Ал тасымалды теміржол мамандары уақытылы орындаймыз деп сендірді. Тиісінше мамандар биыл өткен жылдағы халықтың даудамайы орын алмайтынына сенімді. Тек көмірді тұрғындар қазірден бастап сатып алып қысқа ерте қамданса дейді. Ал Тараз қаласы бойынша көмірмен қамтамасыз ету жүйелі түрде жүргізіліп келеді екен. Бүгінгі таңға 72158 тонна көмір келіп түсті. Ол дегеніміз 99.8%-ға біздің на білім саласы, денсаулық саласы толығымен қамтамасыз етілген. Биыл көмірдің бағасы 9500 теңгеден басталып 15000-ға дейін баға өсе береді. Ал Сарысу ауданында баға шарықтап тұр 17000 теңге. Ал көмір құнының тұрақсыздығына біздің еш қатысымыз жоқ дейді. Теміржол бекетінің мамандары біздің міндетте қат отынды белгіленген жерге апару дейді. Айта кетейік, қазір қорда 12000 тонна көмір бар. Сондықтан халықтың байбалам салуына еш негіз жоқ деп отыр теміржолшылар. Аят Асқарбекұлы, Санат Аралбек, 77 News.